Асиль Бекпосынова бала күтіміне байланысты үйде отырған көп балалана. Жақындарының көңілін тауып, үй түрлігін үйлестіруден бөлік кішігірім кәсіп ашыпты. Кептірілген жемістерден гүл шоғын жинап сатылымға шығаратын Асильге бұл кәсіпті игеру қиынға соқпаған. Себебі бұған дейін ол кондитерлік цехта шоколад әзірлеп, түрлі тәттілер пісірген көрінеді. Өзін жаңа қырынан сынап көріп, осылайша нәсібін кәсібінен тапқан көп балалана мемлекеттен қайтарымсыз грантты ұтып алыпты. Мұны сұранысы өте күшті. Мысалы, қазір заманда адам баласы деген. Түсінді бұл букетті, түсінді жаңдай туған күн болсын, даже менде шын айтсам, корпоративный заказдар болды. Оғанға дейін мен өзімнің негізі жайлап, енді ғана бастап келеатқан ғой осы соқа фруктымен. Бірақ енді қосымша деген өзіме андай шоколад, анау-мынау заттар істегім келді, масштабировать еткім келді, сондықтан маған қаражат жағынан жетіңкіремеді. Содан кейін осындай объявление естідім, қайтарымсыз грант бар екенін естідім. Сосын өзім ойладым, енді бола ма екен, болмай ма екен деп. Тәуекелге басында естіп дегенің показатель бойынша мен бір шетінен многодетнімін, екінші шетінен көп балалы анамыз, екінші шетінен үйде отырмыз деген сияқты, жұмыссыз тестті тапсырдым. Керекті балын алдым, оқып шықтым. Бизнес жайында, налог жайында толығымен бірнеше платформа бар. Сол жерде жек-жегімен бәрімен айтып түсіндірілген кәдімгідей бизнес жайында. Соны оқып, сол жерде экзамен тапсырдым да, бизнес планымды қорғалды. Бір екі күннің ішінде ғана ответ жауап берді. Сіздің бизнесіңіз қолданды деп. Екі күннің ішінде жауап берді, екі күннің ішінде ақшаны шөтіме түсірді. Өзім ипімді алдым. Асилдің ендігі мақсаты білгенін басқа адамдармен бөлісу. Кондитерлік студия ашып, тауар түрімен санын көбейту. Алдағы уақытта бұл жоспары орындалып қалуы бек мүмкін. Бүгінде бұл кейіпкеріміз секілді мемлекеттен қайтарымсыз грант алып, бастаған бизнесінің арқасында жетістікке жетіп отырған адам көп. Дәлірек айтсақ, 2017-2021 жылдар аралығында жүргізілген еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында көп балалы аналар, халықтың әлеуметтік осал топтарындағы азаматтар арасында 29 мың грант иегері анықталып, 17 миллиард теңге игерілген. Ағымдағы жылы 2020-2025 жылдарға арналған қайтарымсыз негіздегі гранттың мөлшері 200 айлық есептік көрсеткіштен 400 айлық есептік көрсеткішке ұлғайтылды. Аталған грантты алу үшін ең бірінші азаматтар тұрғылықты мекен жайы бойынша халықты жұмыспен қамту орталығына жүгінеді. Сондай кәсіпкерлік бастамаларды қолдау бойынша ағымдағы жылы іске қосылған бизнес еңбек порталы арқылы өзінің жеке кабинет арқылы өтініш тастай алады. Сонымен қатар ауыл тұрғындары ауыл әкіміне жүгіне алады. Аталған грантқа үміткер азаматтар ең бірінші ол біздің халықтың әлеуметтік осал топтары дейміз, яғни оның ішінде үйде отырған көпбалалы аналарымыз, аз қамтылған отбасы мүшелері, сондай әлеуметтік көмек алушылар, жәрдемақы алушылар, сонымен қатар жастар, оның ішінде НИТ санатындағы жастар басым құқыққа ие болып отыр ағымдағы жылы. Жалпы ағымдағы жылы мемлекеттік грантпен 29 мың азаматты қамту жоспарлануда. Тағы бір ескеретін жайт, гранттың қаражаты тұтынушылық мақсаттарға, несиелік қарыздарды өтеуге, жылжымайтын мүлік, жер учаскелерін сатып алуға, акцизделген өнімді өндіруге берілмейді. Егер грант иегері қаражатты жоспардан тыс мақсатта пайдаланатын болса, тиісінше заң алдында жауап береді. Ал мұндай жағдай орын алмас үшін жергілікті атқарушы орган кәсіп иесінен ай сайын есеп алып отырады.